Бүгін программамызда сіз көресіңіз. Қыз қырдышылар Эльмас ве София өз елінен ясалған алтын орнекле нағыш ашияларыны көстерерлер ве қырым татар орнеклерінің тылсымлы манасыны ачарлар. Сонғыра бұ қызларнен бірабер бақшы сарайның этрафында ерлешкен юксек тепе кермен дағына көдірілежекміз ве бұ ескі керменнің тылсымлы тарихына білерміз. Нағышлав санатнен оғырашқан баланы біз чоқтан берлі қыдырдық. Ве тапқанынен дәрал елға чықтық. Ләкін біз программаны чықармаға қарарлаштырғанда, бір қараманны чықаражамыз деп беледік. Ләкін яңылыштық. Сьемка еріне келсек, муабет бір қорантаны көрдік. Мына Ибраимовлар әйлесі біздің бүгінгі қараманларымыздыр. Олар Бақчысырайының Хан Чайыр майлесінде яшайлар. Татар милли әдетлері бойынша бізні софра башына отырттылар. Ве бір-бір отырып біз әйеленен танышмаға башладық. Іште сізді таныш олыңыз. Торды қыз қардашылар Эльмас ве София отыралар. Янында оларның доғымыш қардашы Күчік Изет. Ве бұ чөджікларының анасы Хатидже ханым отыра. Тейсілке қоранта башы Нариманаға шы вақытта йоқ әді. Ләкен соз берем, оныңды таныш оларсыңыз. Не үшін біз онен таныш олмаға керекміз деп сорасаңыз, жауапны берерміз. Чүнкі о бізні әжайып тылсымлы бір ерге алып баражағына ишандырды. Нариманаға дағ байыр дере төпелерді әнді чоқ елдан берлі кезе, ве чоқ осы инсанлар аяқ басмаған ерлеріні кешфеті. Ләкен оге чапмайық арды сырат тариф етейік. Қоқылы дақ чайны дүлбер фиджанларға токып, Хатидже ханым балычықлар ақында икее етті. Эльмазнен Софие, Арслан адлы яшлар меркезіні чоқтан берлі қатына екенлер. Анда алтын век кумуш еплернен жәзібелі ішияларына нағышламаға. Ишлеме ұстасы зәрем ожадан алышалар екен. Юз ел әвел яшаған қадын қызлар нағышламаға, тікмеге ве күлім тоқымаға білмек керек әді. Әр бір қызға бөле шелеріні өселерінен ясамаға балалықтан алыштыра әділер. Ләкін кімсе шымды, кімсені зорламай. Шымды қызлар өзлері бұй ішке әвеслер. Бүгін бұ қиметлешінен ұғырашмаға әммот әмді файдалы, чүнкі біз әдетлерімізні сақлаймыз, деді бізге Эльмас. Нағыш санатына севгіні битасы пекітті. Соңра есе меркезге барып, өз білгілеріні инжеледі. Мен көрдім, насылы япа ішлер мұна бұле, менің битам, Алие. У япты әпсі өзіні шилерін в молодежным центре Арслан. Мен тоже стыдым, келдім. В молодежный центр Арслан. Анда олды пек чох яхшы шилер. Мен көрдім чанталар, куран каплар. Ну, мен да япмадым куран кап. Эр капаклар, фескалар. Мен пек бегенді. Алтын епнен нағышлав пек чох сабыр, дыққат, эмек талап еткен іштір. Эр бір орнекнің малюм бір манасы бар, дей қыз, ве шу мевзуда тоқтала. Бірінші ешлерім мен тіке едім еңгіл. Сон маға оже берейді ағырча-ағырча, и сон мен епті мұна бұ ағыр, но дұрбер ешлер. Бірінші менім үш мұна бұ закладка мұна. Мен тіктім сүзіне. Мұна бұ ортада бұ сүлік, сағылық. Бұ тырнычықлар топ костымеді. Мен тіктім. Бұл, ну, Евге мүлкін кітапқа қоймаға. Екінші менің еш,
бу мына бу пано. Эр барын ише бар озыны манысы. Мына бу ортада аят дерегі, ортада менің бабам, топеде менің анам. Мына бу тырнақшылар шылып ананы көз тимеді. Сон мына бу ашада бу менің биталар, бабаны и ананы. Ашада мына бу тамырлар. Мына бу оғланчықлар, қарбабалар. Мында пек чок тырнақшылар, шылып менің епсіні биталарны, қарбабаларыны кімсе көз тимеді. Сон мына бу букмейлер, бу менің арзулары. Қырым татарнағышларының бір сыра чешітлері бар. Бу чешітлер аққында мерақлы мәліматына діңленіз. Орнек Чеков техникасы асырлар девамында пек дыңышмеді. Эр бір көйді, эр бір шерді, қырым татар орнек ресімлері бұреді. Шымды мүтихасыслар қырым татар орнекли нағышларының 10 чештіні айралар. Бұлар татар ішлемесі, эссап ішлемесі, теллі ішлеме, мықлама, букме, каснақ, аппликация, пұлу ішлеме, инжелернен, қиметлі ташларнен ішлемедір. Ішлемелернің бүтін бүтештілері 20-ші асырның башларына қадар сақланып қалған әділер. Қырым татар нағышларында үш түрлі орнек раскеле. Геометрик орнеклер, айван ресімлері, осымлік орнеклері. Ханлық дәуірінде ішлеме үшін еплер ескі Қырым ве Бахчисарай районларында ішленіп шығарыла екен. Осымлықлерден ұсталар еплеріні боямақ үшін бояларын азырлай әділер. Қавиренкі ренкі үшін джевіз қабуғындан, сары ренкі үшін соған қабуғындан файдаланғанлар. Акация ве қадын тұзлығы барбарис, тамырлары ісе ачық сарыдан портақал түсіне же чеші тіренкілер бере екен. Эр бір ұста өз нағышларында яшаған ернің табиат чызгілеріні көстермеге әрекет еткен. Ялы бойында кинағышларда дыңыз, дақ осымлықлер, шымал бетті кинағышларда ісе чөл отларының ресімлеріні көрмек мүмкін. Элмас Эркон нағыш тезия башына отырып, қырым татар милли орниклернен оғраша. Эліне ине алып, саатлернен яваш-яваш милли орниклерні нағышлай. Қардашы Софиеді четте қалмай. Екі қыз бера-бер сөбетлешіп, шақалашып, санат әсерлеріні мейданға кетірелер. Айтмақ керек ке, София Қырымда ең күчік нағышчыдыр. Софиеден ғайры сергілерді ос ішлерінің ұмай жеткен күчік нағышчылар йоқ екен. Элмазның ішлері бек чоқ, вешімді көргеніңіз бұ ас парчасыдыр. Мына қач күнивелсі қыз ең қапақларыны нағышламаға бітірді. Алтын ішілемелі ең қапақлар қадын ұрбасының айрылмас теркебе қысымы сайлайдылер. Бұ ел қапақлар. Мына. Мына бу ортада мен, и мына бу қызчықлар. Мен яптым фес, эл қапақлар, и стыйым да, когда осерім, стыйым да япмаға антер. Чтоб бермеге озыны қызыма, нәсілге озыне, чтоб қыз берді озыны қызыма, и мына бұле нәсілге кетті. Бу мерақлы үш, именно пек себе. Эр бір құрантаның ярышығы олған феслер, құшақлар, кеселер, эл қапақлары келедек несіл үшін пек қиметледір. Лап арасында құранта дақ сияхатларға сық-сық барғанын ешіттім. Ве фұрсатыны қачырмайып, мерақлы көтерілуге бармаға ялвардым. Эртесі күні жолға чықтық. Бахчисарайда яшаған Ибраимовлер әйлесімен біз енді таныш олдық. Әвел мен айтқан едім, бұ әйле дақларда юрмеге пек севе екен. Вешімді біз бүтін әйленен бірабер тепекермен қадеми бір қалеге келдік.
ве 50 метр юксеклікке шынды біз көтерілежекміз. Бұ керменде 250-ден зияды қобачықлар бар, ве шынды біз анда көтеріліп, бүтін қырымны топеден сейретерміз. Сіз доғры ешіттіңіз, яңылышмадыңыз. Біз шымды мұна бұй үксек даға тұрмаша жақмыз. Ибраимовлар қорантасының башын Ириманаға әнді 25 жылдан берлі дақ сияхатларға бара екен. Әр бір көшечікні кешф етіп, тар елчықлардан юрып, қырымны башқа тарафтан ача екен. Ве өзінің бұ севгісіні балаларға ашылай. Оның үчін бүтін әйлі бабасынен бірабер дағға көтерілі. Бүгін бізді пешлерінден қалмайып, олардан өрнек алып, өз ирабе көветіні сынармыз. Тепе кермен шыр қалесі Бақтасарайдан 7 километр ұзақлықта ерлеші. Дағ әтрафлары тым-тік. Бір бақышта анда тұрмашып олма жағыны аңлайсын. Ләкін Нариман аға еңішлі еқішілі еларыны біліп, дегер тарафтан бізге ел көстерді. Бұ елнен біраз қолайжа көтірілмеге екен. Ләкін біз әрте қуандық. Дақ әтігіне машынанен келіп, да ұзақ ве қиын ел бізні бекілегенін көрдіқ. Ләкін ічті кейфіміз бұзылмады. Атта-атта зенефес алып, дүлбер манзараны көз етіп, елға чықтық. Бірінші 100 метр елі еңгіледі. Біз шымды келдік ве теңімізді тал елғады. Бір басамақ юксеклікке көтерілген сон гүзел манзара ачылды. Тепе керменден қыз керменнің төпелігі көрінді. Шу даққада дағларының юджелігін аңладық. Кет-кетті дағ елі тар веттік оғанны дұйдық. Бұр арада ел ұқыдар көтерілді ке, доғры сұртнен кетмеге чәре олмады. Екі кереге бүкленіп, біз бұр-бұрымызны әлінден тартып көтердік. Аяқларымыз астында топырақ құру ве емшақ еді. Оның үшін аяқлар тая еді. Топе керменнің үксеклігі 500 метр. Ләкін 400 метр үксеклікке көтерілгенде, үлкі қожаман құрылышларыны көрдық. Бұлар қадими, суни қобалар екендер. Бұл қобаларыны да 6 ғасырда адамлар өз елдерінен ойған екендер. Біз келдік Тепе кермені. Бұл қале 6 ғасырден башлап, 13 ғасырадық олған еді. Бір вақытте мұнда яшаған еділер адамлар. И жәңк олғанда мұнда келіп сақлана еділер душманлардан. Айванларды тұтары еділер. Лебле бір ердір. Бұл Бақтасарайдан 7 километр. Түбіде бізде пүчқы қой. Янда татар қой. Артында, юқарсында тепе кермен. 450 метра деңізін үстінде. Бұл екінші сыра байырлар Қырымда. Оларының үстінде қалелер тұрайды. Қалелер башлайды Херсонестен, сон екінші Каламита кетеді, сон Челтер қобы, сон кете Сүрен қалесі, сон кете Керменчік қалесі, Мангуб қалесі, ескі кермен қалесі, Шулдан, сон келе қыз кермен, қыз керменден сон тепе кермен, тепе керменден сон кете Чфут қале, Чфут қаледен сон соңғысы Бақла. Біз керменнің бірінші басамақны сүйретіп, девам еттік.
көтерілгенінен ава бұзылғанны дұйдық. Белледік яғмұр яғажақ. Ләкін Алла бізні құтарды. Тек шіддетлі ел көтерілді. Ел бойы қобалар зынжыры ұзылмеді. Сонра екінде қатқа көтерілмеге башладық. Шу заман пек дыққатлы олмаға керекеді. Елмас әмінлікнен адым басайды. Ләкін ананин бабасы әбір ярдым әте еділер. Чүнкі да 5 метрге көтерілмеге бұйық чантанен пек зорды. Ана, біз ән юксек ноқтадамыз. Қырымның ешіл дағлары көзлерімізні қуандырды. Ләкін ән юксек ноқтада бұзың мерақлы сеферіміз бетмеді. Бұр даққадан сонра, бұр әскі келсе де бұлынып, әлі бүгінге қадар сақланып қалған инсан кемікілеріні қортық. Ибраимовлар айлесі мирақлы бір қоранта. Мында 8 яшында олған Изеттен башлап, әркес дақ сеферлеріне бара. Балалықтан бұчіпчелер, қорқы білмезлер, ве қиынлықларға алышқанлар. Элмас озының яшында әнді бабасынен берабер 30 километр жаяф юре. Мен пек чок көрдім. Бірінші кере, когда маға олайды 9 яш, менің ана ве баба алдылырдыға. Мен пек бегендім, и чоқ кетейдім оларын. Біз қалайдық бір афтыға да. Элмас қызым енді юре 4 ел. Балабан походлара юре 4 ел. Кішкенелер шында осып чықты, олар да қошылды бізе. Абыле айленен берабер бұтыны бір 10 ел юреміз үште. Балалар бүйіклерден яқшы юрелер. Онда күнде кемерде кечедік 25-30 километр, балар яқшы Элмас даянайды. Мен енді 25 ел юрем Қырым ішінде. Бізде бар Бақшарай сияхат клубы. Балларынан берабер, біздің халықтан татар балалары, біз юреміз Қырым ішінде. 25 елда бір, ең чоқы бір 10% көргендірік. Әрай бір керек кере біз шығамыз бір ерге кезіп келеміз әуле. Дағларда юргенде пек дыққатлы олмаға керек де Элмас. Чүнкі тек өзіне де гүлді, күчіклеріні де бақмақ керек. Әр вақыт мен өзіні кадаларын көрсетем. Бақам, что бұларында бір туш меделер, бір не керек ме, алмадылар. Ответственіз балабан, если олардан бұшы олар, все, бұны бағана өлдірер. Дағларға барғанда әршені көс огыне алмақ керек. Біз балабан чанталарын аламыз, анда бар аш, спальники, палатки бар, пек чо, су бар. Әпсі не керек дыға. Керек кеде кемеге, чо хурба, курточку, сонда водолазку. И все. Әпсі япа, это менің баба. Ой, это қанда біз кетеджеміз, не біз алажамыз. Бойлы кезінділерінің терен манасы бар. Күчіклер, ватанға севгінін яшамақ кереклер, дей Нариман аға. Балалар ветанны білежеклер. Қайда не бар, адларыны, дағларыны, дерелеріні, әрбір ері оз көзінен көріп, оз аяқларынан кечіп, білмейе керек. Оле ветанға чекіп, бір севгі ола. Әнді
шаға түшмеге вақыт келді. Ләкен дабыр ноқтаны сейретмеген керек әді. Ел әнді ашаға таба кеті әді. Бұр арада скеледен айлансақ, Елмас аяқ тұбынды бұр ескі мердвенні көрді. Олардан түшкен сон қадеми христиан кілсесі ачылды. Бұ бұйық бір келседір. Орта асырларда бойлы кен келсе сирек құрылайды. Оның ұзынлығы 11 метр, кенлігі ісе 5. Келсенің диварлары қадеми мемар орнеклері ве ескі юнан языларнен донатылған. Келсенің этрафларында таш құтыларыны көрмек мүмкін. Шу құтыларының ішінде әлі бүгінге қадар инсан кеміклері ятмақта. Оларыны кімсе тимей, чүнке олар әзіз деп сайла. Келседен чыққан соң, екінде ел чықтан қайтмаға керек әді. Ел әнді еңгілде олды. Ел бойы дыққатымызны скеледен көрінген дәңіз қабұрчағы, яне таш сыфатына айланған ракушкалар желпетті. Бүтін скеле бөле қабұрчақлардан теркіп әтілген. Әвел бұл скелелер қадеми дәңізнің тубы олған екен. Ләкін дәңіз құрыған сон, елдер ұфыртып, емшақ топрақларына ачқан сон бұларыны көстерді. Әжайып шей, 500 метр юксеклікті дәңіз тубыны көрдық. Бұларыны бақып, ашағы түшмеге башладық. Білесіңіз, көтерілгенден түшмеге ғайып қиын екен. Түзілерін о қадар ағыра ке, санке 5 килолық юк астылар. Не дейсе, әсан аман біз машинаға қадар түштық. Пек қовандық, чүнке дақ сеферінде біз 4 саттен зияде бұлындық. Біз пек болдырдық, ләкен юреклерімізді тек қуванч қалды. Біздің режиссеріміз Айдер Егеев ве оператор Рустам Файзулинге тәшекір білдірмеге істейім. Чүнке мен оларны о қадар болдырттым ке, олар 5-ер килолық штатив ве камераны ташып, бүдженет ерлерге имдемейіп көтерілділер. Ве сізге бұг өзелікні көстермеге имкен яраттылар. Шымды есе шақалы дақаларны сізге бағышлаймыз. Some kind of uniform. It seems that they think they're gangsters. They barely started 6'4". She thinks she's in Barbados, but outside it's -3. There's a guy outside I'm avoiding. Сіз істедатлы бала олсаңыз, бізге хабер етіңіз. Венев беттеки программамызның қараманы мұтлаға сіз оларсаңыз. Бұрды бір программаны эфирде қайшырсаңыз, оны интернетте, YouTube сайфесінде текрар сейретмек мүмкін. Stay up, stay up, stay up, stay up.
people falling over their own shoes.